Әке мен бала арасындағы байланыс бәсеңдеп жатыр. Сен қалаған әке кітабының авторы Баян Бекетайдың пайымы осы. Ол әкенің отбасындағы рөлін қоғам болып қайта жаңғырту қажет дейді. Қаламгер әкенің қадірін арттыратын жолды атады. Үш жолды ұсынам осы жағдайда. Бірінші, әкенің кім екенін тану. Екінші, әкені қабылдау. Қандай болса да әкені қабылдауға үндеймін. Үшінші, әкемен қалай дұрыс қарым-қатынас құру керек екенін жолын ұсынамын. Міне, осының арқасында біздің қоғамда әкенің қадірі артады деп ойлаймын. Ал көпбалалы әке Астанадағы түрік етне мәдени орталығының төрағасы Әскер Периев әкелер институтын дамыту қажет деп санайды. Жалғыз басты аналар деп айтамыз ғой, бірақ жалғыз басты әкелердің саны білесіз бе қанша екенін. Олар мұңын айтпайды ешқашанда. Мысалы, ұстаздың орны бір бөлек, дәрігердің орны бір бөлек, қауіпсіздік қызметінің орны бір бөлек, бірақ олардың ешбіреуде әкенің беретін тәрбиені, әкенің беретін қамқорын, әкенің беретін махаббатын мен мейірімін бере алмайды.